Йемендік хауситтер Сауд Арабиясының әскери күштерін шабуылдады. Шейттік бүлікшілердің бұл әрекеті саудиялықтардың Йеменмен шектесетін аймағында болған. Сол себепті де бұған жауап ретінде халықаралық коалицияның Йемен астанасы Сана қаласын бомбалап жатқанына 2 күн болды. Қолда бар мәліметтерге қарағанда осының салдарынан қаза тапқандардың саны 65 адамға жеткен. Йемендегі бүлікші хауситтерге қарсы жүргізіліп жатқан батылдық боран операциясына әлемдегі 10 елдің қарулы күштері қатысып жатыр. Олардың арасында Парсы шығанағындағы 6-1-де мемлекеттің әскері бар. Арабия түбегіндегі діни алауыздық пен мұнай үшін күрес туралы халықаралық шолушымыз Қарагөз Тұрмағанбет қыз айтады. Басқыншылыққа қатысты жаңалық бірден мұнай нарығына әсер етті. Брент үлгісінде қара алтынның құны 5% артты. Бір қызығы, Йемен ірі мұнай өндіруші ел емес. Оған қоса жер жаһандағы қара алтын қорлары қазір лық толы. Мұнай бағасының шарықтауына не себеп деген орынды сауал туындайды. Өйткені Йеменнің әлемдік мұнай саудасындағы орны ерекше екенін біреу білсе, біреу біле бермейді. Оның қара құрлықпен шектесетін тұсындағы Баб-әл-Мандеб бұғазы Еуропаға жол ашар қақпас беттес. Парсы шығанағынан шыққан мұнай өнімі осы бұғаз арқылы Суэц каналына жеткізіледі. Мысырға төлем жасалып, одан әрі жерорта теңізімен Еуропа елдеріне қарай өтеді. Сондай-ақ бұл Африкадан Азия елдеріне тез жететін ыңғайлы жол. Сол себепті де Йеменді билеп түстеушілер дүниежүзі бойынша маңызы зор мұнай кенішінен шыққан өнімді әлемдік мұнай нарығына шығаруды бақылайтын болады дейді сарапшылар. Бір қызығы, Йемендік хауситтерге қарсы құрылған коалицияға ресми Вашингтон өз үлесін қосып жатыр. АқШ Сауд Арабиясына логистика мен барлау салаларында барынша көмектесуде. Серіктесімізбен мақсатымыз бір. Ормуз және Баб-әл-Мандеб бұғаздары жабылып қалмау үшін бар күш-жігерімізді саламыз. Халықаралық мамандардың сөзіне сенсек, қара алтынның құны шарықтамауы тиіс. Себебі мұнай өндеуші зауыттардағы өнімнің қоры жетіп артылады. Ал саясаткерлердің осыған қатысты пікірі көңіл көншітпейді. Меніңше мұнайға қатысты күрделі мәселе туындауы екіталай. Егер айтарлықтай бір проблема болса, нарықтағы бағалар бірден еселене түсуші еді. Иран мен сүниттік араб елдерінің арасындағы шиеленістің арты Сирия, Ирак, Бахрейн, Ливан, Иордания елдеріне ауысуы мүмкін. Таяу шығыстағы мемлекеттер қитетсе жарылайын деп тұр. Әркім өз қамын ойлайды. Өңірде жүргізген біздің саясат та ойдағыдай болмай шықты. Салдарынан аймақтағы сүниттер мен шииттердің арасындағы алауыздық күшейіп, бұрын соңды болмаған қан төгіс болуы мүмкін. Егер сырттан төнген қауіпке, басқыншылыққа байланысты Йемен халқының басы біріксе, шиеленістің ұзаққа созылатын түрі бар. Қалай болғанда да, бұл өңірдегі соғыстың арты жақсылыққа апармайды. Қара алтынға теңейтін мұнайдың бағасы алтыннан асып түспесі неғайбыл дейді биржа сарапшылары. Қарагөз Тұрмағанбетқызы, Гүлнар Айсақова.